Алматының Алмалы ауданында пиротехникалық өнімдерді сататын дүңгіршек өртенді. Аталмыш сауданың тесі Шагабудинов пен Шевченко көшелерінің қиылысында орналасқан болатын. Оқыс оқиға түн ортасында болған. Нағыз отшашу бүкіл аумақты дүр сілкіндіріп жіберді. А во сколько пожар начался? Часа ровно 3 часа. А, увидели, да, как начинался? Өрт сөндірушілер тілсіз жаудың 10 шаршы метрге дейін созылғанын айтып өтті. Онымен екі өрт сөндіру техникасы арпалысқан. Қазіргі уақытта өртке апарып соқтырған себеп пен салдар анықталу үстінде. Қайтыс болғандар мен жарақат алғандар жоқ. Алматы полициясы іс суытпай кісі тонау дерегінің бетін ашты және заңсыз айналымнан оқ қаруды тәркіледі. Аталған қылмыстар таңғы 5:30 кезінде Алматының Алмалы ауданында орын алды. Белгілі болғандай бұзақылардың қолдарынан түнгі клубтардың бірінің 36 жастағы клиенті зардап шеккен. Көңіл көтеру мекемесінің дәл шыға берісінде жігіттің алдынан әлдебір үш ер адам шығып, қолындағы жеке мүлкісі бар барсетканы және травматикалық тапаншаны тартып алған. Күдіктілер Lexus маркалы көлікке мініп қылмыс орнынан ізін суытты. Аталмыш ірі көлікті оқиға болған жерден бірнеше көшеде төмен жерінде Боран 01 полиция экипажы анықтаған болатын. Оның ішінде әлгі үштік отырған, оларды жәбірленуші бірден таныды. Бұған қоса полицейлердің көлікті тінту кезінде номерлері ұрылған, сондай-ақ 6 оқ дәрімен оқталған наган қаруы анықталып, барлық заңды талаптар бойынша тәркіленіп алынды. Сот баллистикалық сараптама тәркіленген қарудың иір ойықты тапанша екендігін дәлелдеді. 20 жастағы Lexus иесі қылмыстық жауапкершілікке тартылды. Ол Ақмола облысының тумасы екендігі белгілі болды. Шамамен таңғы 5:00 шамасында Алматы полициясына зорлау жайында хабар жеткізген азаматша көмек сұрап хабарласты. Телефон соққан бойжеткен өзін жезікші екендігін жасырмай, клиенттердің бірінің қол соқпағының астында қалғандығын жеткізді. Оның айтуы бойынша әлгі клиент оған қол көтеріп дөрекілік көрсеткен сыңайлы. Сіз қаншаға келісіп едіңіз ол жігіттер? 2 сағатта келісіп едім. Өздеріңіз ақшасын алдыңыз ба? Ақшасын алдыңыз ба? Берді ма оғызға? Иә, берді. Мен еші жібермей қойды. Алып қалды. Алып қалып, бітшім шығарып орғын. Бойжеткеннің жанайғайын оның өзі сияқты құрбылары кіреберісте тосып тұрған кезінде естіген. Олар өздерінше көмек көрсеткілер келді. Алайда есесіне өздері де жапа шеге жаздады. Осылайша жағдай ушығып, араларында төбелес пайда болған. Я сел в машину, короче, сзади пнул, короче, номер снял, короче, и зашел, видишь? А девушка, а девушка, что за девушка там? Я ему говорю, а там знакомый, подружка, короче, любимый. Қарсылас екі тарапта полицейлер экипажы мен аудандық ішкі істер басқармасына жеткізілді. Онда тергеушілер оқиғаның мән-жайын анықтамақ. Алматының Бостандық ауданындағы Әл-Фараби даңғылы мен Гагарин көшесінің қиылысында жол көлік оқиғасы орын алды. Онда мына Митсубиси қатысқан. Аталған көліктің жүргізушісі батыс жаққа қарай келе жатып рөлге ие болмай қалды. Соның салдарынан бетонға және бағанаға келіп соғылды. Жол апаты кезінде Митсубисидің ішінде 3 ер адам отырған дейді көргендер. Абырой болғанда олар жеңіл-желпі жарақаттармен құтылған. Ал жарық бағанасына келсек, ол қиралған күйінде сол жерде қаңтарылып тұрған Hyundai-дің үстіне құлаған. Құдай оңдап, көліктің ішінде адам болмапты. Электрлі сымдар апат кесірінен дәл жолдың ортасында жатқан. Орын алған жол апаты сол мезетте қаланың ірі қиылыстарында көлік қозғалысын біраз қиындатқан. Алайда жол көлік оқиғасын рәсімдеумен қатар қозғалысты реттеуді өз қолдарына алған полицейлер жағдайды тез арада қалыпқа келтірді. Алматының Қалқаманың шамауданында ер кісінің мәйіті табылды. Оның тұлғасын аудандық ішкі істер басқармасының жедел тергеу тобы бірден анықтады. Ол сол маңайдағы үйлердің бірінің 42 жастағы тұрғыны болып шықты. Ер адамның жансыз денесін оның әріптесі байқап хабарлаған екен. Шел, увидел, что лежит. Утром месте работы. Мы вообще на стройке работаем. Полицейлер табылған мәйіті және оның жатқан жерін жіті қарап шыққаннан кейін зорлықтың белгілерін анықтаған жоқ. Кісі өлімінің нақты себебін сот медициналық сараптама шығаратын болады. Бағдаршам. Зебра немесе жер асты жол асты өткелімен жолды өтіңіз. Жолды өтерде жол жүргізуші сізді байқағанына және тоқтағанына көз жеткізіңіз. Жолдың маңайында ешқашан ойнама. Тәуліктің қараңғы уақытында ашық түсті киімге, дүмпусіз Алматы, балаларыңда, өзіңді, үйіңді қорғай. Алматы қаласының ішкі істер департаменті жедел басқару орталығының мәліметі бойынша өткен тәулікте қалада 115 қылмыс пен оқиғалар тіркелді. Оның 57-сі ізі суымай ашылды.
Атап айтқанда, бір адамның өліміне әкеп соқтырған ауыр дене жарақатын келтіру фактісі. 2 зорлау, 9 тонау, 65 өзгенің мүлкін ұрлау, 13 бұзақылық. Қала бойынша 19 жол көлік оқиғасы тіркелді. Бір адам қаза болып, тағы 29 жарақаттанды.